Бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен бірге Райка Санта. Бүгін біздер қалай екі шашты қосуға болатынын тутор көрсететін боламыз. Мысалы, мынандай. Міне, қазір менде екі шаш тұр. Екі шаш қосып алғам, екі шаш қосу білем. Бұл өте оңай. Өте, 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 өте оңай. Көрсетемін қазір. Ол үшін біз шығамыз. Google'a кіреміз. Поиск басамыз. Roblox деп жазамыз. Осы Roblox деген жақ, осыны басамыз. Сосын бізде кіреді. Шықпаймыз. Кіреді. Сосын мына үш точка басамыз. Үш сызғыш дейтін, үш сызық. Осы үш сызықты басатын боламыз. Басамыз, астыға ысырамыз. Андай аватар деген көріп тұрсыздар ма? Аватар деген басамыз. Сол кезде бізде кіреді, күте тұрамыз. Міне, осылай өзі шығады былай. Өзі шығады. Сосын мына жақтағы бодиға кіреміз. Боди басамыз. Hair деген шаш, шаш деп тұрғанын басамыз. Сосын басатындарыңды басып, андай егер де мына біреуін таңдағың келіп тұрса, мысалы, қазір мен мынаны таңдаймын. Сосын мына жақта осылай басып тұрасың, сөйтіп мынандай шығады. Сілтемені мекен жайын көшіру деген басамыз. Сосын көшіріледі. Сосын екінші шашты таңдаймыз. Бұны да басып тұрамыз. Сілтеме мекен жайын көшіру деген басамыз. Көшіріп аламыз. Сосын мына жақта астыда кішкентай болып жазылып тұрады. Advanced деген. Осын басамыз. Сосын мына жақта бізде мынау шығады. Ең астына барамыз, көшіргенімізді жазамыз. Мен қазір жаздым. Мен екіншісіне өзім қайтадан нәрсемді жазам. Bun hair, red hair. Енді save деген басамыз. Save. Cancel бассақ, істелінбей қалады. Save басамыз. Сосын мына жақтан шығады. Are you sure want to overwrite your current look? Cancel баспаймыз, save басамыз. Сол кезде бізде сақталады. Енді Robloxқа кіреміз. Қазір менде екі шаш қосылып тұрады. Міне. Менде екі шаш қосылып тұр қазір. Міне. Туториал керек болса, арнаға тіркеліп кетіңдер. Пайдалы болса, тіркеліп кетіңдер арнаға. Негізі бұндай шашты комбо hair дейді. Сау болыңыздар. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер.